Ирактағы лаңкестік әрекеттерден қаза тапқандар саны 40 адамға жетті. Бұл қасіретті оқиғалар шиіттер кеңінен атап өтетін діни мереке Ашура күнімен орайлас келді. Осы себептен құрбандардың көбі қасиетті жерлерге тәу ету үшін келген адамдар. Елдің шығысындағы Диала провинциясында жанкешті жарылыс жасады. Ал Аль-Хафрия елді мекенде содырлар діни орынды тәу етушілердің шатырын жарып жерді. Жергілікті баспасөздің жазуынша бұл шабуылдардың артында шиіттердің қашшауы сүниттер тұр. Бұл елде жыл басынан бері осындай жарылыстардан 6000-ға жуық адам көз жұмды. Өткен айда ғана 1000-нан астам, ал осы айда 500-ден аса адам лаңкестік әрекеттердің құрбаны болды.